Алматыдағы әйгілі барахолка базарын маңындағы қоймаларының бірінен өрт шықты. Лезде тараған от аспалы шамдар сақталған екі қабатты ғимаратын әпсетте күлге айналдырған. Тұсауа тұтанған өрттің бұдақтаған қара түтіні алыстан көріні базардағы жұрттың ғана емес қала тұрғындарының зәресін алды. Мамандар әлде тілсіз жаумен арпалысып жатыр. Өрт 1600 шаршы метр аумаққа жайылған. Оны ауыздықтауға қоймада тұтанғыш заттардың көп болуы кедері келтіруде, дейді мамандар. Қызыл жалынды сөндіруге тікұшақта жұмылдырылған. Қоймаға әуеден 6 рет су төгіліпті. Зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ.